Әрі қарай ойсақ, Шығыс Қазақстан облысындағы Жидебай қорығы еліміздегі бірегей тарихи мәдени әрі экологиялық аймақ. Қорықта Аға Сұлтан Құнанбай ұрпақтары жерленген. Абай Шәкәрім мемориалды кешені Зере Ұлжан аналардың зираты осы қорық аумағында. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Нұран әлемі қоғамдық бірлестігі тарихи мекенге арнайы сапарлап қайтқан еді. Жидебай қорығындағы Абай Шәкәрім мемориалды кешені тарихи құндылығымен ғана емес, архитектуралық шешімімен де айрықша. Мемориалды кешенде Абай мен Оспан, Шәкәрім мен ұлы Ахат жерленген. Бұнда жерленген ұлы тұлғалардың тағдыры да қайғылы трагедияға толы. Әсіресе Шәкәрім бабаның баршаға белгілі тағдыры ұрпағы үшін ұмытылмас зарлық тарих. Сапаршылар құрамындағы Шәкәрім бабаның ұрпағы Құралай Уақбаева үлкендерден естіген бала кезінде көрген оқиғаларды тағы бір еске алды. Біз Шәкерім атамыздың Суфиян деген ұлынан, менің шешемнің Шамил деген әкесі туған, Шамилден Бану, Банудан мен туамын. Біз 10 баламыз, бәрі тірі қазір. Енді Ахат нағашым осы атамызды қазып алған кезде менің онда 5-ші класс оқимын, сонда үйге кеп екеу бір сағаттай көрісіп сөйтті үйде. Сонда біз Шәкерім атамыздың фотосын қалдырып кетті. Сонан кейін бұл ән бұрынған нен өзгерек деген өлеңін, сон қарт өлімі деген өзінің әкесінен шығарған өлеңін жаттап айтып жүріңдер деді. Ақжаулықта әжелер Зере, Ұлжан аналар жатқан зиратқа да бас иіп құран бағыштады. Құдайберді мен Ғабитхан молда да осы аумақта жерленген. Қорық аумағында Абайдың музей үйі де орналасқан. Абайдың Жидебайда өмірінің соңғы 10 жылын өткізген үйінің қалпына келтірілген нұсқасы. Құнанбайдың қара шаңырағы, жи ұлы ақынның өзі тұтынған бұйымдарға толы. Абай мектептерінде барлығында, барлық мектептерде өтті ғой Абай шығармаларын оқу. Енді осы жерге әкеліп, соның жүлдегерлерін осы жерге әкеліп көрсетіп, ұрпақтарымыздың өнін осы жерде естісек дейміз. Себебі біздің ұрпақтарымызда әрғатай Абай атасының жолын қуып, ақынымызда, жазушыларымызда, философтарымызда, композиторларымызда сол жастардан шығады ғой. Сондықтан жастарға үлгі көрсету жолы осы жерден басталса деген ойдамыз. Әжелер артынша Абай ауданы аумағында орналасқан Еңлік Кебек кесенесіне ат басын тіреді. Экспедиция құрамындағы жыршы, абайтанушы Даниэль Сабырұлы қашықтар жерленген жерде тұрып Шәкәрімнің Еңлік Кебек дастанынан үзінді оқыды. Әй жұртым, бір-екі ауыз сөз айтайын. Әйтеуір өлтіруің тұр ғой дайын, өлерде шүлек бар деп жүреді ғой. Құдай үшін беріңдер, мен сұрайын. Кебектен мен аз ғана арыздастыр. Өлген соң бірге қойып таспен бастыр. Мына бала тобықты баласы ғой, оны өлтірме. Кеңгірбай биге тапсыр. Шыңғыстау бөктерінің әртасы тұнған тарих, Нұраны әлемі қоғамдық бірлестігінің Абай еліне сапары осы тарихты тану жолындағы, Абай рухына тағзым ету жолындағы келел сапар екені белгілі. Аталмыш шараларды әрмен қарайда тоқтаусыз жалғастырамыз дейді әжелер. Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданынан.